Қарағандылық педагогтар оқу үрдісін цифрландыру мәселесін халықаралық деңгейдегі мамандармен талқылады. Қала мектептерінде оқу трансформациясы бойынша дөңгелек үстел, семинарлар мен мастер-класстар ұйымдастырылды. Робототехника және жаратылыстану пәндерінің оқытушыларын, шәкірттің пассивтік тыңдаушыларынан активті түріне өтудегі цифрлық ағарту ортасын жасауға үйретті. Мысалы, робототехникасында пәнаралық бағдарлама балалардың тек қана математика, физика және информатика бойынша білімдерін арттырып қана қоймай, олардың ойындағы жобаларын іске асыруға да септігін тигізеді. Қазір облыстың көптеген мектептерінде робототехника пәні оқытылуда. Робототехника ақырындап лауазымды жұмыстарды ығыстырып, олардың орнын басуда. Болашақта әрбір адам робот жасаумен, не болмаса оларды жөндеумен, программалық жабдықтауды жасау сияқты ақпараттық технологиялармен байланысты жұмыс атқарады. Біздің міндетіміз оларды осы өзгеріске даярлау.